Arma kadırlı körürmen. Армысыздар, Мұхтар Әуезов айтқандай, қынаптан қылыш суырғандай жалт еткіш, өткір өнер иелерінің жанкерлері. Бүгін ғасырлар тереңінен жеткен ұлы өнерімізді жалғастырып жүрген тағы бір жұптың жыр сайысын тамашалайсыздар. Ақындарға құлақ қағыз. Қыз бен жігіт айтысында ақындар бір-біріне мін таққанда қарсыласының намысына тиіп ашу ызасын келтірмеген. Ya, дұрыс айтасың. Қыз бен жігіт бір-бірін ұялтып, қинауды емес, жиналған жұртты қыран топан күлкіге қарық қылуды көздеген. Кешегі Біржан Сараның, Жамбыл мен Айғымыстың айтысы нағыз классика ғой шіркін. Шоғайыптан бір ғана айырман бар, сценарий бойынша жосылмаймын. Айымжан өте дұрыс айтасың деп, ренжіме әр сөзіңе қосылмаймын ай. Жұпсыз қалған ағамның арқасында сахнаны мен де біраз бақылайын. Тек тұрып бұл айтысты жүргізіп ем, жұрт құсап жарты сағат отырайын ай. Әлігін анасының шайын ішіп, оң жақта көңіл күйі елегізбе. Алағайын ендеше айым қызға сөз беріп бір шамасын көремізбе. Шай құйып көрмеген қыз деп отқанда, шай қайнатып жүрмесін төбімізге ай. Құдайым, жаңа дәуір келген кезде, өткеннің қайтарайы қарымтасын, сіз секілді ескіні есіркесін, біз секілді жаңаны жарылқасын ай. Әкәку сәкәкуді әнші қылып сахнаның төмендеттің баға мәнін. Бұрында лирика мен лаулатушық бойында арыстың деп ән алауын. Ақ көйлік пен көк көйлік сендердің ән киім кешектен аспады саналарың. Кітап оқымаймын деп мақтанатын бар екен қанай дейтін дараларың. Абай демес қанайды тыңдасаңдар кім үшін қайғы жұтты даналарың. Мәдениет деңгейінде нұр кезеттің, әдебиет деңгейінде тамаданың. Ескі Қазақстаны мың ес артық, жаныма осы болса жаңаларың ай. Дұрысынан қолданса ол да көмек, біреуге көрінген мен арман құсап, жақтырмай отырсыз ғой кәдімгідей, қағаз бен хат жазатын жандар құстап. Қолына сенсор берсе қол балаңдап, кнопкасын іздейтін шалдар құстап ай. Деп сөкпе айтқан сөзі сұйық болдау, қарағым бар ұйқасты жиіптер дау. Су болса да сөзімде витамин бар, сол үшін мәртебеміз биік болдау ай. Бұл ағам ескі Қазақстан сынды, отыздан асып жатқан аға дермін. Мен болсам жас шыбықпын, жаста болсам бар менде желгесін бас шама дермін. Өзім мен ныққа адамды басып жатқан, жап жаңа Қазақстанды ала келдім. Ескі менен жаңаны салыстырып, байрағын көтерейік қарылеңнің айо. Бүгінгі қыз жігіт айтысының шырайын кіргізіп, бәсін артыратын тағы бір жұптың сөз сайысына кезек берейік. Ендеше көптен бері Алматы облысының намысын жыртып көрермен көз айымын айналған жас жүйрік Шынарбек Тұрсынды қарсы алайық. Ал айым, арулар жақтан кім айтсады Шынарбекпен? Шынарбекпен қыз жігіт айтысының керемет үлгісін жасайды деп, сырдың сұлуы Нұрзат Қаруға сенім артып тұрмыз. Бәрекелді, ендеше Нұрзат Қаруды қарсы алайық.
Шынарбек Тұрсынұлы, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетін тәмамдаған. Бүгінгі таңда Қарасай ауданы Жібек жолы ауылында мектеп мұғалімі, облыстық республикалық ақындар айтысының жеңімпазы. Нұрзат Қару, Қызылорда облысы Қазалы ауданының тумасы. Ақын қыз Қызылорда қаласында өткен Тұғыры биік тәуелсіздік атты республикалық ақындар айтысының бас жүлдегері. Көптеген жыр додаларында алдыңғы лектен көрініп жүр. Қазіргі таңда Алатау дәстүрлі өнер театрында қызмет атқарады. Бәрекелді. Ендеше Алматының арланы Шынарбек Тұрсын менен сырдың сұлуы Нұрзат ақынға төрелік ететін қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Қазылар алқасының төрайымы Қазақстанның халық ақыны Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Қостанай өңірлік университетінің өнер шығармашылық үйінің директоры Әсия Әйіпқызы. Қазылар алқасының мүшесі халықаралық алаш әдеби сыйлығының иегері белгілі ақын Аманғазы Әлімғазыұлы. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының оқытушысы белгілі айтыскер ақын Серік Акрамұлы. Ал ақындар іске сәт, алла ауыздарыңызға салымды сөз салсын. Әуде, ауыз еттер, қиқу беріп
Nar bolsa da ayt sayın balağınız nar. Jigitterge esesin jibermegen tarihta kızdar jaylı barağınızdar. Kükentay aksılu men dämi şökey, ulbeke tabiya men saramız var. Arışan boluk benen meneş sındı, bolmısı bülük duğan danamız var. Айтыста бой бермеген тәушен апам, бойынан тектілікті табамыз дәл. Тәртеде түзеп кеткен қарсыласын, Әселханның айтысын қараңыздар. Сөлін сығып алатын сексеуілдің, осында Әсиядай анамыз бар. Ағайын біз солардай болмасақ та, солардың сіңілісі деп санаңыздар. Şairin men tartsayın, bizdin de bul önerde bağamız var. Bir janğa karşı turgan sara kızday, Şınarbekke karşı turar şamamız var. Bağındı ustap durar mağda eken, kömeydi bülküldetken tağda eken. Kız sıylaytın dəstürü bar, oğan kua Alatau baura eken. Süyinbay kün baladan jeñildim dep, jampozum taylağında narda eken. Janağa ağın küne küydü kündi görüp, kadırı karaşağa xanda eken. Sözge toxtap toy balanı moyındağan, Sabırbaydın öleñi sarma eken. Bir jan men saraytsın el biledi, bedeli babamızdın tauda eken. Esenkul Äsiyanı jeñeşelep, aytıstarı täp-täpti balda eken. Jibekti ayalağan aman joldın, akbiyeli kırşıksız karda eken. Enime kezek berip köreyinşi, bul zaman ol zamandan şalğa eken. Burunğının bir jäni sonda edi, bugüngünün bir jäni qanda eken. Ay. Көктемдегі көркіне ғашық қылған көп пендені ерден бұрын екіленбей сөз бастайтын сырдың қызы мұншалық өктембеді. Аман есен жүрсің бе қалқатай майтыстан соң көрмебем өткендегі Алматы арнасына алғыс айттың оның ашаттан баса кектенбеді. Kızlardı kavuşturup jatır eken jigitlermen jinap ap top ben dedi. Bir jasap mäz boqbaldık dep otsun qoy jasay almay jürmedin köpten beri. Sen senbeysin bul jalğan 5 gün dese senesin 365 gün dese. 360 erkekpen aytsaң da bermeytin qız edin qoy eş kim kese. Әлемде су жағын көп ойланыпсың, жаң өзің айтқандайын шештің кеше. Қолдамасаң өздігімнен шаба алмаймын деп біздерге таныттың кескін неше. Алағайын Нұрзатқа қолыңды соқ, бәйгеде шаңды шаңға қостым десе. Оның да өлеңдері ескірмейді, халықтың махаббаты ескірмесе. Менде дұрыс шаппаушы ем қарсыластың, шаптым деген дауысы естілмесе ауға. Ау болғасын таңдайда жыр маңдайда бақ, қару Нұрзат бастады ау қардай борап. Аман жол аяласа жібек қызға, қызға тән қылығымен алмай морап. Әселхан алып тұлға Әселхан апамызда нәзіктікке келгенде болмай долақ. Жеңгелік даналық пен Әси апай қайнысын көтеретін қандай қарап. Көзілдіріп таққан
баққандар қу болады деп, сен болсаң танытасың жаудайға бақ, сөз бермей өзің бастап кеткеніңді мақұлының үлкендік деп аңдай қалады. Қарсыласыз қап кетпесін деп келгенем, ойым жоқ қолды бөгіп жол байламақ. Бүгінгі бір жанғандай депсін айсың, ел отса екраннан барлай қарап, сынамай сырда туған сұлу қызға мен отырмын айтсам деп қандай мадақ. Қандырмас жөл, тойдырмас қызықсың ғой, талантыңа талайлар таңдай қағат. Көздеріңде ақылдың сәулесі бар, қараңғыда көрінген шамдай жанат. Замандасты сынаудан не табамыз, басымыздан ұшпайма ондай да бақ. Бүгінгінің бір жаны қандай болса, бүгінгінің сарасы сондай болады. Ау аттағанға мәз болмай қарыс қадам, аламанда адымды алыс қалам. Жүргегімнен танытқан дін тіліммен жұртымды жырламауға намыстанам. Бір Аллаға сиынып сөз бастайын елімізде басымыздан бағ ұшпаған. Екі ақын алдарыңа жайғасқанда мен неге қатарымнан қағыс қалам. Ассалаумағалейкум үш жүзіме халық едік басынан бағ ұшпаған. Төрткүл дүние көз тіккен сайлау жасап, бақталас тақталас деп алыспаған. Бес жұрттың тілін білген перзентіне басатын басшымыз деп алыс қадам. Алталаштың сеніммен аманатын қайтадан жеті жылға табыстаған. Ау мойныңа елдің жүгін артасың ба, жоқ әлде аттың басын тартасың ба? Айтыстағы үлкен бір кемшілік бар, дәлелі отыр қазір дәл қасымда. Қыздың саны азайып қала береді айтыс дейтін өнердің партасында. Ұзатылып кеткесін жат жұрттық боп, тұрмыстың қалық бетет қалқасында. Жүруге дәрмендері жетпей жатады айтыспенен үйінің ортасында. Жар емес домбырасын құшақтаған білгенге Нұрзат қыздың наркосында. Өнерге біргісі де еңбек етіп, татып келеді суында, сорпасында. Жалғыз өз алысып жеңіп жүр ғой айтыстың қошқарында, марқасында. Атын алтын әріппен жазу керек айтыс дейтін өнердің картасында. Бүгінгі айтысқа да мінесулар әр беріп тұрған жоқ па жалпосында. Алаштың арулары жиналған соң Алматы арнасының таңқасуда. Айтысымыз жасарық беле жатыр қартаймайтын қыздардың арқасында. Әр тасында соны неге айтпайсың, қорқасың ба? Нұрзатты айтқан кезде нағыз алтын саралар қап кетпесін қалқасында. Айгүміз ақбала мен нұрыла ғой даңғы шыққан айтыстың алқасында. Егеуқан тәушен менен надежда бар өнердің таймайтығын жартасында. Әселқан әсиядай апалар бар өлеңнің езіп ішкен малтасында. Аққардай арын сақтап айтыстардан олар құмар болмаған малтасуға. Жүлдеге кітаппенен кілем алып мәшиненің білмеген маркасында. Біздер құсап келісіп алдын ала жобасын жасамаған қаңқасында. Сондықтан Шынар Бекжан айналайын аталған ақындардың парқосында. Біздерді айтпас бұрын алғысыңдай марғасқа ерманыптай мәрт асылға. Айтыста
Қандай арды өнердің көзін ашқан соқыр тиын жоқ кезде қалтасында айтысымыз жасарып келе жатыр өндірген бидайында арпасында осындай қасиетті аналар мен жүрсіндей қаранардың арқасында ай ол рас қыздың саны көп емес те көп емес болғанымен кем емес те тұрсынұлы ұзатылған қыздарды айтып шыққандай боп тұрсың ба Эвереске тұрмыс құру кемшілік деп қоясың бұл сөзіңді болмайды елемеске қыз баланы жат жұрттық деп білетін қазағым салтқа берік елемес пе айтыстағы арулар танымал боп теңін тауып жарасса жөн емес пе мысалы айтыспенен атың шығып үйленгеннің біреуі сен емес пе айтыскер ақындары отау құрса өнер жолы өмірдің жолы емес пе айтыстың да жетістігі сол емес пе ақынның да жетістігі сол емес пе ай ай Құдай-ау не деп отыр білгішінім інімде ақылы бар бір кісінің айтысты менен бұрын бастадың деп біздерге ақтарды ғой мұңлы сырын айтысты бірінші боп бастап кетсем әселхан әсияның үлгісімін сөз бастау түк емес қой топ бастаған тұмардай тектананың сіңілісімін Шынарбек перзент едің қай ауылға ер болсаң еңбегімді зая қылма айтысты мен бастасам айналайын халыққа себеп болдым оянуға қарағым оған бола қайғырмашы бітіретін сенсің ғой аяғында Шашуға құмарсың ау тос беделін Берейін жауап болса көксегенің Төрт көзіміз тұрмында түгел көріп Інім-інім деген мен не істемедің Төрт көзіміз тұрмында түгел көріп Інім-інім деген мен не істемедің Аңдамаған ауырмай өлет деген сөзімді сөзіңе сай кестеледім. Бәрібір бітіретін сенсің ғой деп, маған айтқан ойыңды ескеремін. Ішінен үйренетін затымыз көп, өмір мен өнер дейтін қос кеменің. Еркектерден бұрын сөз бастай берсең, аяғына жетпейсің, ештеменің ай-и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 
тыныс болды, ойлары алтын болды, күміс болды. Қыпша белі майысып тұрған менен қызыл тілі қиятын қылыш болды. Қыз жігіт айтсыз деп хабарлап ет, біздікі айтыс емес, ұрыс болды. Айтыстың аналарын айттың жаңа, оның де дей алмадым, бұрыс болды. Енді міне отырсың тағы теріп, мұның сәл артықтау жұмыс болды. Айтам десен қазақта аналар көп, бәрінікі тарихи ұлыс болды. Барлығын айтама деп қорқып едім, теріп-теріп айтқаның тыныш болды. Әсия апамызға жеткен кезде Тамириске өткенің дұрыс болды. Өзіңден сыр жасыра мендінесін, менімен тең жылайсың, тең күлесің. Қазы боп алдымызда отырған соң, кімді айту керектігін сен білесің. Әсия мен Тамирис апалардың ортасында қалғандар ренжімесін. Ау, бұл Нұрзат не айтса да жекіп айтады. Болмаса түбімізге жетіп айтады. Сөзімді менің дұрыс түсінбепсің, ініңіздің демодан беті қайтады.
Turmus kuru katelik degen joqpın Şınarbegen senden ötip aytat. Üylengöl jağdayım jaqsa, köp jaqsardı kerek desen kenşegim kepil aytat. Kız balası jat jurttuk degen nurzat, bilmeymin nenin dämin tatıp aytat. Akır zaman gelgeni osı şıgar, kazırgının kızları batıl aytat. Bosağa attamağan boydak kezden, üylengön jaqsı koy dep, akıl aytat. Sen şapsan artına bir karamadın, men kuup jetem au dep şamaladım. Jürsündöy atamızdı kostun jaña aytkanda osı aytıstın anaların. Atamız sırkattanıp kalıp edi, Alla bermes adamnın kalağanın. Tez sauğup ketsin dep tilek aytam, jüregimden şıgarıp ağadal ün. Jürsün ata özgele almağa men aytısıp jatır mine balaların. Atamızdı aksakal dedin jaña, sol sözdü sana masap saraladım. Oynap külüp jürseken ortamızda samayına ak kirgen kara narım ay. Ау ақынсың шумақтарын сауат төрген, ұстасың білім беріп сауап терген. Мен өзімде мектепте жүргеннен соң жан дертіңді түсінем жамап келген. Bizdin biylik kaşanda muğalimdi özünün eñbek küşü sanap kelgen. Äkimşilik jasaytın jumıstardı ustazdardın moynına kalap bergen. Saylaudın kezinde de dawıstarın kalasın kalamasın sanap bergen. Bir basında jüzgüsinin jumısı bar toğız tolgaq sekildi kabat kelgen. Eñbek deuge şaq kalıp şarşasa da eñbegine kezi joq madaq körgen. Osılardın bärine tözüp jürgön aynaldım nurzatsındı talap kerden. Ustaz bolu sağanda oñay emes, elinin kädesine jarap kelgen. Atanası üşünde jawap bergen, balaları üşünde jawap bergen. Ömürdin mektebinen ötpey jatıp, mektepteki baldarga sabah bergen. Жақсы ғой жігіт қызды сыйлағаны, бір-бірін жамандыққа қимағаны. Ұзақ сөйдеп кеттің ғой айналайын, Құдай-ау қалай сыйған миға бәрі. Жылдамырақ берсеңші кезегіңді, әйтпесе көрермендер қиналады. Кешке дейін сені күтіп отыратын, Хатико емес біз ғой кинодағы. Жалыны жоқ оты барда, сонда да озам дейсің өтіп алға. Артық көріп отырсың тоқталып ем, айтыстағы түрленген тотыларға. Жүридегі әсияны айттың дейсің, ұшырап жүрмегейсің тоқырауға. Айтқан болсам айтарлықтай үлесі бар, білмесең сөйлемеші көкі бонда. Әсия емес апалардың бәрін айттым, айтыстағы айналған атыранға. Сен қайта айта түс деп айтар едің, егерде еңбектерін оқығанда. Шырағым не айтсам да өзім білем, тыныш отыр санаңа тоқып алда. Апамды айтпағанда сен секілді, атамның шашын айтып отырам ба. Бәйгеге жараған күн, Әселхан Әсиядан сабақ алдым. Шырағым мен ашпасам кім ашады, сауатын мектептегі балалардың. Айгүміз жамбылдардың жырын жаттап, бар өнерін сіңірдім бабалардың. Қорқыттың нақылынан тәлім алған, Тұрмағанбет ақыннан тарағанмын. Өмірін жатқа біліп үлгі тұтам, домалақ тана гүлдей аналардың. Тәлімін алып жүрмін одан кейін, өзің айтқан жүрсіндей қаранардың. Қасында ақыл
сұрап күнде жүрем Ринат пен Серікқали ағалардың. Біржан мен Сара айтсын насихаттап, дәстүрін сақтап жүрмін даналардың. Әр өлеңін парақтап кітаптағы, қолыма қалам менен парақ алдым. Өмірдің мектебінен өтпедің деп, жап-жас боп сөзін айтпа кәр адамның. Өмірдің мектебінен бәрін көрген, мектебінде жүрмін ғой саралардың. Ай, ай. Ұрыспаған ұстаздың жаманы жоқ, ұрысқанның жаманнан аманы жоқ. Ұстаздарға ұрысуға тыйым салды, баланың өз құқығы болады деп. Бұрынғы ыбырайдың заманы жоқ, бүгінгінің баласы барады деп. Қабағы қату болса айтып барат, ұстаздың ұнамайды сабағы деп. Бір сөз айтсаң жауапқа мың сөз айтып, зекіп қалсаң айтады сабады деп. Еркелеп өскен бала ертеңгі күн қай саланың шығады маманы боп. Еті сенікі сүйегі менікі деп, бұрында табыстаушы ет баланы кеп. Сөкпек түгіл жатса да басын жарып, деп айтушы ет атана обалы жоқ. Ұстаздың мәртебесі бек болып, сол кезде шығармап пе дананы көп. Ал қазір мұғалімнің қадыры жоқ, атана бай баламды салады кеп. Үйіне бармай қалса балаға емес, ұстаздарға қоңырау шалады кеп. Тұмау тиіп қалса да баласына, кінәні мұғалімге тағады кеп. Ұстаздардың барлығы шырылдап жүр, бұл күнде жүрегіміз жаралы деп. Өзгелердің баласын ойлаймыз деп, өз баламыз ұмыт боп барады деп. Асхат ағам осыны ой қалса кен, көріп жатса осынау жобаны кеп. Балаларды сабайтын ойымыз жоқ, десе де ұрыспасаң олағы көп. Баяғы бабаларым айтқан екен, тәртіп болса білімің толады деп. Мектепте мұғалімнің ұрысқаны, әкеңнің мақтауынан жоғары деп. Шынарбек өнердегі досынымыз, өзгеден бөлек боп тұр кесіміңіз. Есімің мына бізді қызықтырат, ешкімге тимесе де кесіріңіз. Ата-анаңыз қыз тосып отырғанда, сен кеп қап тербелген бет бесігіңіз. Асығыстау туылған балам едің, алған еке асықпай көсіліңіз. Бойыңнан бір нәзіктік байқалады, түсін алмай жүредік осыны біз. Мағынасын түсіндіріп өзің айтшы, күтпеген сұрақ болса кешіріңіз. Бек деген үш әріпін аптастаса, шынар боп қалады екен есіміңіз. Ау, бұл Нұрзат қарақат көз қарғам шығар. Қазақта көп емес пе алуан шынар? Ерге тән ерекше бір мінезің бар, сенің де есімің де мән бар шығар. Әкеңіздің есімі қару болса, арманы аққу емес арлан шығар. Атанаңыз ұл күткенде сен туылып, Заттыбек деген есім алған шығар. Күтіп отырғанда сен туылып, амалсыз басқа жолға барған шығар. Соңындағы бек сөзін алып тастап, алдына нұрды қоса салған шығар. Ал нұреке жұрттан асқан алғырсың де, мұңыңды қара білер хан білсін бе. Екі сөздің бірінде ұрысты айттың, қаһарланса бұл Нұрзат қалдырсын не? Оқушыға ұрыспа деп заң шығарған депутатқа ренжіп қап жүрсің бі? Зайытыптың қасында күнде жүрсе қатлайтпаса бойына қан жүрсің бі?
Bizde de bire biraz yerge apardın koy, özüne say sürlöydü sap jürsün be. Ursalmay mektepteki balalarga, akındardan öşündü ap jürsün be. Au boyuna kiygen kızsın sendik öyle, gölöngdü de tıngdadım dämdi koy dep. Boyda kız ben aytsam saktanamın erkimnin şekarası zandı koy dep. Olras men uzaktau söylök bettim jırma el kumarı kandı koy dep. Rencitip ap jasam ayıp etpe karsılastın kabağı karlı koy dep. Keşiriniz basında oyla kapın kütö kütö yürenöp kaldı koy dep. Мен бара бермей молегеске тақырыпқа тоқталсам оң емес пе? Бір жансара туралы даулар көп қой, дау деген жүректегі тоң емес пе? Біреулер ол айтысты болмаған деп жақ ұстасып жүгіртеді қол өңешкі. Әдебиет дегенің теңіз сынды, теңіздің тартылғаны сор емес пе? Әдеби шындық сосын көркем шындық, екеуі де шындықтың жол емес пе? Айтысты айтыспады деп не қылам, бұл жоба соған басқа мөр емес пе? Қыз бен жігіт айтысы өлмесе егер, бір жансара айтысы сол емес пе? Ау, қолында адалдықтың ақтуы бар, бойында сауысқанның сақтығы бар. Қанша жерде нұрсқан мен қару нұрзат, жүрегінің түбінде шаттығы бар. Себебі туған жері қазал еді, бақыт кілтін ертерек тапты бұлар. Қазалы тас кәмпиттің отаны ғой, өнерменен кәсіпке қатты құмар. Адам туған жеріне тартат деген Шынарбек осы сөзді факті қылар. Кезек беріп көрейін мен қайтадан, нұр екен фактымызды нақты қылар. Сөзінің басы қатты басталған мен бәрібір соңғы жағын тәтті қылар. Қуанудың орнына қуарыдым де. Ақындардан өшіңді ап жүрсің деп сынсағатқа келгенде сынармын де. Айтыстың басты шарты айтысу ғой, осыны түсінбейді ау бұлар мүлде. Ел намысын қорғайтын жігітсің ғой, нұрзатты да биекке шығар бірге. Қаттайтың ұрыстың деп назыңды айтып, Шынарбек ұқсамашы Шынаргүлге. Факты болса не дейміз, факты болсын, не болса да әйтеуір нақты болсын. Осы менен айтысты аяқтайық, Шынарбек тақырыпты жатты болсын. Алматы арнасында өтіп жатқан бүгінгі айтысымыз сәтті болсын. Қазалының сен айтқан кәмпитінде қазағымның өмірі тәтті болсын. Алашым сен ежелден тұғырлы елсің, саған қастық қылғандар құлың болсын. Қоштасарда ардақты елім менен, қорғасындай салмақты жырым болсын. Сақ пен құнның ұрпағы сардалада, сар алтынның құнындай құның болсын. Бірлігіміз бес саусақ біріккенде, жұмылған жұдырықтай жұмыр болсын. Татулығың балталаса бөлінбейтін, нірдің оғы секілді мығым болсын. Тісі сынып алышы күйіп өлсін, айдақар мен аюдай зұлым көршін. Миллиард болмаса да жалақыға, миллиондап алатын пұлың болсын. Алла өзі арттырып зейіндерін, жастарға ілімменен білім берсін. Істері алға басып әр бастаған, ішкені шәрбәтпенен шырын болсын. Арың менен жеріңді сатпайтығын, қылықты қыз мінезді ұлың болсын. Қарға тамыр қазаққа хақта қала, жақсылық атаулының мыңын берсін. Әр қазаққа 300 жыл жасайтығын, қарғаның ғұмырындай ғұмыр берсін.
şeşen söylep şeşilgen kız. Topka tüsse toxtamay kösülgen kız. Şınarbek Şınargül dep ne kılasın kesek sözdür aytatın kesimdermiz. Ömürden joluqtırıp öz teñiñdi Kuda jambas küyeudiñ tösin bergiz. Artık ketken jer bolsa ayıp etpe, sebebi biz de sizdi keşirgenbiz. Körörmön köz aldıñnan ketken menen ketpesek dep tileymiz esiñnen biz. Ağayın aru kızga kol soğundar aynaldık Nurzat degen esimden biz. Sıralaştın anası degen sözgü munday kezde karaymız kesimmen biz. Önördün biginen kulamasın altalaştın anası ösürgen kız. Al toxtar sätten esteyin sozup kargam. Artık nerse jok şıgar söz ukkandan. Көк жашықтен тікелей сөзі жетіп ақындардың жолдары жазық болған. Айтыстай төленөрді төр қоздырған, айналдым арналардан озық болған. Жасасын қазағымның Алматысы, мың жылдық төл тарихын жазып қолдан. Алмасы адамзатқа азық болса, арнасы руханиятқа қазық болған. Десе şirkin ay jalgan bar ma? Ne jetsin sulu kızga tan kalganga? Sır kızı men koltuktasıp ketpesem de kayımdasıp ket alsam arman bar ma? Ağayın Şınarbekte arman bar ma? Өскен жан едік жалғандарға. Нұрзат пенен шақ сахнада шыққан кезде боламас Шынарбек жан таңғалмауға. Айтыс деген асу-асу бел емес пе? Екеуміз келіп қалдық ерегеске. Мынамаған жолыңды бер, әйтпесе біз барамыз төбелеске. Ау, біз барамыз дейсің бе төбелеске? Төбелесте тесілер төбе емес пе? Сен беруің сен қиындау қыз екенсің, менен бастап жол сұраған сен емес пе? Қарсыласым болып тұр қару Нұрзат, қыз болса да өзіме бауыр Нұрзат. Өзіңе қырындалмай, мен саған сөз сала алмай отырмын ғой, қарап отыр қайын жұрт ауыл Нұрзат. Қасыңда қарсыласын қару Нұрзат, қару Нұрзат бәріне ару Нұрзат. Тезірек сахнадан жоғыл жоғалмасаң, қазір бір болатындай ауыр бір сәт. Кезек бер Нұрзат, бір жұмақпен. Елімде бейбітшілік заман болсын, осы мен айтысымыз тәмәм болсын. Алматы арнасынан көріп отқан барша қазақ жұрты да аман болсын. Ау, осы мен айтысымыз тәмәм болсын. Еліміз жұртымыз да аман болсын. Мен Жамбылдай 90-ға келген кезде 100-ге кеп айтысатын шамаң болсын. Бәрекелді, рахмет. Ақындар бұл айтысты созбаламай келесі айтар сөзді маған берсін деп аяқтасақ қалай болады? Ал көзқарақты көрермен, бүгінгі айтысымыз осылай аяқталды. Бүгінгі айтысының нәтижесі қалай болғанын қазір қазылар алқасы кеңес болған соң білеміз. Оған дейін екеуіміз айтыса тұралық. Қалай? Қара сөзбен дегенім ғой. Жарайды.
Белгілі әдебиетші ғалым Есмағамбет Исмайлов, қазақтың ақыны өлеңді өз жанынан шығаратын поэт, әрі әсем сазды орындаушы певец, әрі ел жер тарихын баяндаушы әңгімеші, әрі суырып салма, бір сөзбен айтқанда 99 өнерді бойына жинаған дарынды талант иесі деп жазды. Зерттеуші Радлып, қазақтар халық алдында үздік өнерімен бөгілмей, бұлақтай ағылып жыр нөсерін тасқындата, тыңдаушыны өзінің ағынды өлеңімен бағындырып тыңдата білгенді ғана шын ақын деп таныған депті. Ал айым, біздің айтыскер ақындар, оның ішінде екеуіміз де бармыз, осы талаптарға сай келе ме? Әрине, бес саусақ бірдей емес қой. Осы жұптың сөз тартысы қалай болды? Меніңше жыр додасында алғаш болып сөз бастаған Нұрзат Қару мәреге де алғаш келген секілді. Біздің Шынарбек те осал емес. Жақсы. Сізбен біз таласа бермей сөз кезегін қазылар алқасына сынайық. Ендеше, Әсия апай, бүгінгі айтыс туралы пікіріңіз. Сөзді Нұрзат енді негізінде қарсыласы қыпылықтап, қипақтап отырған кезде оның қарсыласы өзінің жаңағы жүйріктігінің бір көрсеткіші ретінде сөз бастап кету қыз бен жігіттің айтысында жаңағы ол кездесе беретін жағдай. Сондықтан жаңағы қол бастап үйренген Тамерестің сіңілдері сөз бастаудан тайсалмай Нұрзаттың бастап кеткені орынды болды, әсерлі шықты деп ойлаймын. Және жаңағы суырып салмалықты жақсы көрсете білдіңдер осы айтыста. Сондықтан өте жақсы айтыс болды деп ойлаймын. Бірақ жаңағы суыр салмалықтарыңды ұштау керек негізінде. Әлі де ұштау керек. Бүгін жақсы көрсетіп отырсыңдар, бұдан да әрмен ұштау керек деп ойлаймын. Жақсы айтыс болды негізінде. Рахмет. Суырып тайтқан шындықты, қуырып тайтқан ақындарға, маңғазаға пікіріңіз. Ал енді жаңа ана жігіт айтты, айтыс жасарып келе жатыр, сөздеріңдей осындай арулардың арқасында деді. Мына қыздарыңыз айтты, жүрсін мен осы Әсия сияқты кешегі сөз бастап берген апаларымыздың арқасында деді. Сондықтан да мынау енді солардың біз жүрейік ортасында, біз жүрейік биік бір жартасында, міне бүгін осы арада сөзімді орнына түзелді бір сіздердегі шапалақ арқасында, сондықтан да сөзімді жалғастырдым, төріңізге қаз боп малдас құрдым, әйтеуір ойымнан қайта-қайта шатасып бір микрофонды неше рет алмастырдым. Сондықтан да жыр деген сусы бақты, ақындар жүрген жерде тынышмапты, айналайын одан да сөзімді жалғау үшін өздеріңіз шумақпен қойып көрші бір сұрақты деп, екеуіңіздің біреуіңіз бір шумақ айтыңыздыршы маған. Содан кейін қазақтың, мысалы мен оны айтып отырған себебім, бәдәуилер, мына үнділер, сонымен қатар арабтар, солардың ішінде кез келген адам ақын екенде бүйтіп бір-бірін айтып бір сөз қайтаруды біледі. Сондықтан да қазақтың осы мәдениеті сол заманнан айтыстың қазақта қашан басталғаны белгісіз, оның дәуір әлі күнге дейін анықталмаған. Оған неше түрлі дау таластар жүріп жатыр. Соның барлығының ерінде арнасына сабасына түсіп, неше рет өшкін, неше рет өскен айтыс. Неге десеңіздер, оның барлығы адам қоғамды жасайды, қоғам адамды қалыптастырады. Ал енді айтыскердің өзі адам болғандықтан айтыстың деңгейі сол қоғам мен айтыскерге адамға байланысты өзгеріп отырады. Ал енді қазіргі айтысымыздың деңгейін мен байқап отырмын, өте жоғары. Сұрақтарыңыз бар ма? Ал енді шумақпен сұрақ қойсаңыздар, шумақпен мен де қайым айтып көрейін дегенім ғой. Ал енді олай болса мына жарайды. Осындай ізгіліктің нарқы басым, ақ тілек жүрген жерде сарқырасын, осылай бірін бірі енді анау бір дәстүрді көне жақтан сүйреп келген осырадағы айналасын сол қуатпен сүйреп келген айналайын камзолы көк туындай желбіреген сәукілесі дулығадай иректелген осырадағы қызымызды жақсы айтысты кереметтей. Сонымен қатар осырадағы ақ тілегі ерекше сарқыраған түсінеді жігіттің нарқын адам айналайын сол сіздің дулығадағы сәулеңізбен анау қара шапан жұлдыздардай жарқыраған осы жігітімізде керемет айтысты. Осы арадағы мына үлкен қуанышқа айтар болсам сөзімнің қайырмасын, қалайша өнер нарқы жайылмасын, осы арада барлығы да жақсы өтті деп мынау жұртым әрқашан пайымдасын, бәрі де мойындасын. Ең бастысы мынау Шынарбек деген атыңда қал. Шынар деген сөзіңді анау үш әріпті желтоқсан мені әкеткен еді, сондықтан да үш әріпін ешқашан айырмасын деп бір қол соғып қояйық жақсы. Өркендеріңді өсе берсін. Рахмет, мынау жақсылық болсын, жақсы айтысты.
Рахмет Аманғазы аға. Бүгін сүр айтыспен басталып, қайым айтыспен аяқталған ақындардың айтысын көріп отырып, қазыларымыз да арқаланып кетті. Серік аға, бір жұмақпен жауап бермейсіз бе Аманғазы аға? Бұл заманның бір жаны қандай екен деп, өмірдің мектебінің бәрін көрген мектебінде жүрміз ғой, сараларың деп Нұрзат сөз бастады. Бұл заманның сарасы қандай болса, бір жаны сондай деп уәж қайтарды. Әдемі әзіл болды, жауаптасу болды. Нашынарбектің кестелі өлеңдерінде бейнелі көркем өлеңдер көбірек ұшырасты, көздерінде ақылдың сәулесі бар деген бір сәулелі ой ұшқындарын мен өзіме түртіп алдым. Енді Нұрзат болса, осыға дейін аламанда алдыңғы ректе жарқырап көрініп жүрген дарынды аруларымыздың бірі, Шынарбек те жаста болса, кейін кездегі жас ақындардың ішінде жұлдызы жарқырап жүрген жастарын. Енді бұдан кейін де сіздердің өнерлеріңізді есі қазақ баласы тамашалап қуана қол соғады деп ойлаймын. Өнерлеріңіз үстем болсын. Рахмет айтамын. Рахмет Серік аға. Айтыс үшін шайтанмен де тілдестім деген қазақ айтысының қара нары Жүрсін Ерман ағамыздан бастап қансыраған өнерге қанын құйған Әсия Әселхан апаларымызды тілдеріне тиек еткен бүгінгі екі ақынға бағаларыңызды берсеңіздер. Бүгінгінің бір жаны Шынарбек балаларыңызға қандай баға бересіздер? Әсия апай. Он. Аманғазы аға. Тоғыз. Серік аға. Тоғыз. Өз айтқандай Ұлбике мен Сараның, Табия мен Нұриланың, Әселхан мен Әсияның көзіндей болған Нұрзат қаруға қандай баға бересіздер? Әсия апай. Он. Аманғазы аға. Тоғыз. Серік аға. Он. Олай болса, бүгінгінің Біржан Салымын деп сөз бастаған Шынарбек Тұрсынға ақиқат айтудан тайсалмайтын қазақ айтысының батыры бол деген мақсатпен қазақтың батырлар жырын ұсынбақпыз Алматы каналынан. Сондай-ақ Алматы арнасының атынан қазақтың халық әндері мен халық композиторларының шығармалары мол мұрамыз жинақталған 40 дискіден құралған қазақ халқының мың әнін Нұрзат қаруға тапсырамыз. Олай болса, бүгінгі Шынарбек Тұрсын мен Нұрзат Қарудың айтысында Шынарбек Тұрсынұлы 28 ұпай, Нұрзат Қару 29 ұпаймен жеңіске жетті. Ал құрметті көрермендер, келесі аптада Алматы арнасында айтыста жүздескенше. Қош, сау болыңыздар. Кез келген салаға, кез келген өнерге жаңа айтқандай бір жаңашылдық керек. Сол секілді осы Алматы телеарнасына ең алдымен алғыс білдіреміз. Өйткені біздің төл өнерімізді төбесіне көтеріп, сол телеарнаны бір төл арнаға айналдырып отырды деп жаңа айтыстың арасында шумақта да айтып кеттік. Шында бұл ерекше форматта өтіп жатыр. Елмен жердің мәселесі, Біржан мен Сараның айтысы дегенмен, ол айтыстың ішінде қаншама проблемалар, елдің ішінде болып жатқан өзекті мәселелердің барлығы дерлік қозғалып өтті. Бұл айтыстың да бір ерекшелігі әзілімен және суыр салмалығымен табан асты ат жығылғанша ақыл тапқан дейді ғой, сол секілді табан астында тауып айтқан жауаптары ерекше көзге түсті және бұл айтыстың біз үшін ерекшелігі тек қана қыз бен жігіт айтысы болып ел арасына таратып жатқаны үлкен қуаныш. Жалпы осы айтыстардың ішінде бір шоқтығы биік нағыз қыз бен жігіттің арасындағы бір заманауи ішінде көне дүниелер де бар, дәстүр де бар жақсы айтыс болды деп есептеймін. Бұл айтыстың бір ерекшелігі айтыстың кішкене классикалық үлгісі көріне білді. Себебі бұл жерде өлі мен тірінің айтысы, ескі мен жаңаның айтысы, бұл жерде қайым айтыс, барлық айтыстың бір 3-4 түрі қамтылды. Осы айтыста біз көрермендер мына жерде отырып бір айызымыз қанғандай болды. Бір 50 минутты айтыс, бір 5 минут болғандай аз сияқты болып қалып, тағы да сондай айтыс деп біз ерекше көңіл күйде болдық. Бұл жерде көптеген бір-біріне деген пікір айтылып қойған жоқ, және жаңа өзіңіз айтып өткендей мәселелер, әлеуметтік жағдайлар толыққанды айтылған жоқ. Өте керемет өнер көрсетті. Біржан Сара айтысын
Biржан Сара айтсын керемет аша білді қыз бен жігіт арасында. Бірақ шынымен шындығына келгенде қазылар алқасы оларды қатты сөгіп жіберді десек те болады. Себебі Біржан Сара айтыс болғанда қыз бен жігіт болғандықтан олардың арасында сондай әңгімелер болады. Ерекше бір айтыстың үлгісін көрсетті. Көпшіліктің көңілінен шыға білген айтыстардың бірі болды деп есептейміз. Айтпасам сұлулығын, дәл бүгін атым өліп, арбам сынар. Қытайдың жібегіндей сусылдаған, шаштарын қара түнге малған шығар. Тек қана күнге біраз күйген екен, әй бірақ онда да бір мән бар шығар. Күн астында тұратын күнекей қыз, шамамен дәл осындай болған шығар. Ай. Қанатжан қарасын деп күле берсін, бағасын ел береді дара қыздың. Әлемнің сұлуларын менсінбейтін, табиғаттан нәр алған қара қызбын. Құдай қосқан қосағың аман болсын, анда-санда бұзатын от дегіңді. Кеудеңе алтын алқа тағып берсін, жыл сайын орамын деп еккенімді. Декрет деп жүргенде байқамай қал, пенсияға қалай шығып кеткеніңді. Көйлегімнің астына үңіліпсің, мен сенің өнеріңді тексергенмін. Бұйырса алтын алқа аламыз ғой. Шүйіншісін аламыз көктем делдің. Біле білсең мен сонау арғы беттен, қазақ санын көбейтсем деп келгенмін. Көгертіп көсегесін, Құдайым несібіңді еселесін. Қарабастың шаруасын енді сырып, баралаштың айтайық мәселесін. Ажырасу дегеннен алшақтасақ, ұрпақтың орындалары ұларманы. Бақытты отбасында түлеп ұшқан, көбейер ұлы елдің ұландары. Сұлужан кәпірге қыз берме деген пайғамбар ашып айтқан бар хадисе. Қазақ қызы өз ұлтқа тимесін деп парламент бап енгізіп заңда тиса. Қысық көзге бергенше қара көзді, дұрыс қой бір шал қазақы шалға қиса. Қытайға емес 80-дегі шалға тиген, сен неткен бақыт дедің балға дейші. Ақша беріп қуларға, қаттап кетті көуіш деген бұлмаңда. Психолог керек емес қазаққа, қазыналы қарттар аман тұрғанда. Жәрдем ақы өседі деп әрдайым, жаңалықты қалай айтып қалмайын. Елбас өзі жөндеп жатыр жайменен аналар мен балалардың жағдайын. Теңгеміз салмағы жоқ қаңбақшалдай, күндер түрлі бағада өніміміз. 30 елге кірем деп нағыламыз, онсызда керемет қой көңіліміз. Ертедегі бабалар армандаған, ертегідей болып тұр өміріміз. Ай. Кеп біздің елден бір тұрақ тап демес пе? Пәтерін қымбаттатып сол кездері, кей қазағым қол создау бақ белеске. Қымбат
tüyge orıstı otırgızıp, öz kazağın kualap jat demes be.